Маңғыстау облысында өзен мұнай газ компаниясы бас директорының бұрынғы орынбасары ұсталды. Бұл туралы қаржы мониторинг агенттігі хабарлады. Тергеу барысында күдікті өзінің қызметтік өкілеттіктерін асыра пайдаланғаны анықталған. Яғни компанияның бірқатар мердігерлік ұйымдарының заңды кәсіпкерлік қызметіне кедергі келтірген. Осылайша ол тек бизнесмендердің ғана емес, мыңнан астам қызметкерлердің де құқығын таптаған. Осылайша ол еңбек ұжымдарында әлеуметтік шиеленіс тудырған. Қарамырзаев конкурстың жекелеген қатысушыларының біліктілік талаптарына сәйкес келмейтінін және мұнайгаз саласындағы жұмыс тәжірибесі туралы жалған құжаттар ұсынғанын біле тұра оларды тендерге қатыстырған. Олардың мүдделерін қорғауды жалғастыра отырып, ол кезби жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің компаниясы үшін ұңғымаларды жерасты жөндеу бойынша көрінеу қолайсыз шарт жасасуға мәжбүр етті.